Барлықтарыңызға сәлем, менің қымбатты достарым. Бүгін бізде бестрогонов. Ол сиыр етін жіңішке жолақшаларға кесіп, қаймақпен бұқтырып пісіретін таңғажайып ас. Ол үшін бізге жарты килограмм сиыр еті, бір пияз, бір қасық ұн, 150 грамм қаймақ, бір қасық томат пастасы, тұз бен бұрыш қажет. Қызып тұрған табаға май құйып, етімізді жақсылап қуырып аламыз. Ет қызарып қуырылды, мұны бөлектеп басқа ыдысқа салып алып, сол табада пиязды қуырамыз. Аздап май қосуға да болады. Бір қасық ұн, қаймақ, томат пастасын қосып жақсылап қуырамыз. Бір жарым стақан су қосамыз. Тұз бен бұрышты да ұмытпаймыз. Етті қайтадан табаға әкеліп, 30-40 минуттай бұқтырамыз. Кешкі асымыз дайын, астарыңыз дәмді болсын.